Қараша айының қара суығында кенеттен Максим Васильевич қарт атамыздың үйі бір мезетте күлге айналды. Өзі 86 жаста, кезінде Дарындылар мектебінің бас директоры, өзінің жалғыз баспанасынан айырылды. Бір сәтте көзіне еріксіз жас келіп, әрі қарай өмірімнің соңғы күндерін қалай өткіземін деген оймен отырған еді. Алайда Максим Васильевичтің көршілері бірден волонтерлік ұйыммен байланысқа шығып, үйді қайта қалыпқа келтіруге бел буып, тез арада жөндеу жұмыстарын бастады. Аз уақыттың ішінде үйдің жаны кіріп, атамыздың да жүзі жайнай бастады. Өзіме келетін болсам, біреуге тәуелді болып қалдым. Далаға шығып, нан алып келуге де мұршам жоқ. Сондықтан осы ұйымнан көмек сұрауға тура келеді. Бастысы дәрі-дәрмектерді ішіп қалыпқа келсем болды. Ал осы қиын сәтте маған көмек көрсеткендерге ұйымға алғысым шексіз. Бұл клубта мен мамыр айынан жұмыс істеп келе жатырмын. Және осы ішіндегі жасалған ауқымды шаралардың бірі, бір айдың көлемінде атаға көмек жасадық, ремонт жасалды осы үйде. Біздің клубқа спонсорлар көмектесті. Жиһаздарды барлығын жинап, спонсорлардың арқасында, волонтерлардың арқасында барлығын қамтамасыз етті. Клуб Добряков волонтерлік ұйымы 6 жыл бойы қолдау қажет ететін адамдарға өз еріктерімен көмек көрсетіп келеді. Өзге ерікті ұйымдардан басты ерекшелігі ақшалай алымдар жүргізілмейді. Тек өз ниетіңмен, қолыңмен, өзіңдегі дүниеңмен бөлісіп қана көмек көрсете аласың. Сіздермен болған тілші Букишева Іңкәр, басты жаңалықтар.